Қазіргі өздерін сәләфиміз деп атайтын топ ағым алғашқы ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи кезінде өмір сүрген сәләфтарға қатысы бар ма? Әрине жоқ. Олай дейтініміз 18 ғасырда пайда болған вахаби қозғалысы бұл сол алғашқы сәләфтардың жолын теріске шығарумен басталды. Бұл ғалымдарды бидғатшы деп, ширк деп, тәкфирге шығарып, яғни сәләфтардың 4 имамды, бұл имамдарды мәзһабтарын ұстанбаймыз деп теріске шығарушылар, әрине бұл еш уақытта сәләф бола алмайды. Бұл вахаби қозғалысы керісінше ислам әлеміне фитна алып келді. Қазіргі таңға дейін бір-бірін күпірлікпен айыптайтын мұсылмандардың пайда болуына, яғни себепші болды. Сондықтан алғашқы 3 ғасырдағы ең мұсылмандардың хайырлысымен қазіргі вахаби сәләфи ағымы еш уақытта бір тең бола алмайды. Өйткені фитнаны шығаруға тиым салынған сахабалар күпірлікпен айыптайтын ағыммен еш уақытта тең бола алмайды.